Келіннің бір өзі біраз міндеттері бар ғой, қызметтері көп. Қаншама қыздар бол қызметтен қашпайды негізі. Біз оны қызметтен қашады, жұмыстан қашады, ол жалқау, жатқысы келеді, ол тек іштеңі сегісі келмейді деген ойдан аулақ болсақ. Бұл жердегі ең маңызды дүние ол көңіл деп түсінемін да. Өйткені көңілін жаралайды, ал енді қазақта бар ғой, қыздың қырық жаны бар дейді. Ол әйел адам бар ғой, жұмыс істеген кезде. Күні түні жұмыс істеп, мысалы неше түрлі істеп, бәлен адамның жұмысын жасайды ғой әйел. Осы келін болатын болса, мысалға. Егер оның жұмыстарын бүйтіп санамалайтын болсаңыз, қаншама адамның жұмысын жасайды ол. Тегін. Білінбейді және. Бірақ сол тегін жасалғатын жұмыстың қадірін біз, қадіріне жете алмаймыз ғой өкінішке қарай. Одан кейін бізде бір келінге қойылған бір образ бар, стандарт бар да. Жазылмаған стандарт, келін осындай болу керек деген, сондайды күтеміз. Ана ожидание реальности деген бар ғой. Бір жігіт әйеліне айтыпты да, сен не болып жүр, анам что-то саған риза болмай жүр ғой деп. Бірге тұратын, баласы айтқан ғой енді әйеліне, анам что-то риза болмай жүр ғой саған, не болды деп. Енді қайдан риза болады деген маған, өйткені ол кісінің идеальный картинасы, келіннің идеальный картинасы бар деген де, мен оған лайық емеспін ғой деген де, мен оған сай келмеймін ғой деген де, оның басындағы картинасына идеалды келіннің. Сол үшін риза болмайды ол. А біз мысалы бар келінге риза бола алсақ, сол бар келіннің жақсылықтарын көре алсақ, соның жақсы қырларын көре алу, одан кейін оны жақсы көре алсақ, сол күйде мысалы мынадай бір ененің сөзі маған өтті де. Бір ене енді келін болайын деп жатқан, өзінің келінімен сөйлесіп отырған кезде, екеуі сөйлесіп отырған ене айтқан ғой, мен ойлаймын бұл ененің керемет бір даналық, ақылдылығы деп. Екеуіміз бір адамды жақсы көріппіз деп тұр. Екеуіміз бір адамды жақсы көріппіз. Егер шын мәнінде осы адамды екеуміз жақсы көрсек, онда екеуміз тату болуымыз керек деген. Егер екеуміздің арамызда бір кекілжің болатын болса, екеуміздің ортақ жақсы көрген адамымыз қиналады деген ғой. Не деген керемет нәрсе деймін. Енді ондай ене болу үшін де даналық керек қой. Енді бүкіл ене кешіңіз ене боласыз ба? Дана ене болыңыз. Биік ене болыңыз. Келіннің көзінде ене дегені статус болу керек па деймін да. Мен енемін, енем деп қайталады, столды соққаннан мысалға деген ғой. Не өзгереді? Бұл жерде сонда айналып келген кезде әйелге күш беретін Алланың қалауымен ол генератор, ол көңіл ғой. Сол келіннің көңілін табыңыз, болды, мәселе шешіледі. Бірақ қана нәрсе, және ол көңілін табу тегін, теңгелі емес. Біз кейде ойлаймыз, бұл келінге андай керек, мындай керек, бұғандай жаңа деген сияқты. Бұл келіндер қазір құтырған, қазіргі заманның келіндер біз деген кезінде дегенде пластинка бар бізде, сол пластинка қоя береміз, айналдыра береміз. Жоқ, келіннің көңілін таңшы болды. Бұл жерде келіннің алдында бір құл боп өту деген сөз емес, онда дұрыс түсіну керек. Ол адам ретінде көрейік шыны. Робот ретінде емес. Өзіңіздің қызыңыздай көре алыңызшы. Жақсы көре алмадыңыз жақсы, бірақ қабылдаңызшы қызыңыздай. Қызыңыздай бір ерекше, немесе мүмкін қызын да жақсы көрмейді, немесе қызының да қызына да махаббатын білдіре алмайды шығар. Енді біз оған кінәлі емеспіз, бірақ келініңізге сондай бір ерекше ілтипат танытыңыз. Махаббат көрсетіңіз, махаббатыңызды, сезіміңізді көрсетіңіз. Бауырыңызға басыңыз ана келінді. Сол кезде келін танымайсыз, танымай аласыз.